12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар ардақты ағайын, эфирде ел мүддесі бағдарламасы 30-дан 31 жыл бұрын Қазақстан қарулы күштері құрылып, тәуелсіз еліміздің берік қалқаны қалыптасты. Содан бері 7 мамыр күні ел абыройын асқақтатып, ерлік пен елдікті дәріптейтін қасиетті мереке ретінде күнтізбеге енді. Қазіргі таңда айбынды армиямыз еліміздің тыныштығы мен тұрақтылығының басты кепілі саналады. Осы жолда сап түзеген сарбаздарымыз отанға адал қызмет етудің озық үлгісін көрсетіп келеді. Әсіресе бүгінгідей аумалы төкпелі кезеңде отан үшін өшпес ерлік көрсеткен, тіпті керек болса қан төгіп жанын берген батырларды еске алып, өскелең ұрпаққа үлгі ету абзал. Бұл орайда ауған тәжік шекарасындағы кескілескен шайқаста қаншама қаруластарын ажалдан арашалап қалып, өзі оқ құшқан 19 жастағы өрімдей қыршын жас жауынгер пулеметші Қайырбек Ақатұлы Мұқатовтың ерлігін айрықша атап өткіміз келеді. Бүгін студияға Қостанай облыстық ардагер шекарашылар кеңесінің мүшесі Арстанов Серік Кәкімжанұлы, Германиядағы кеңес әскери тобында қызмет еткен сержант Нұғманов Ағыбай Қарынұлы және Ауған соғысының ардагері 108-ші мотоатқыштар дивизиясының сержанты Амант Мейрамбек Жұмабайұлы келіп отыр. Бүгінгі әңгіме негізінен Қызыл Жұлдыз орденінің иегері Қайырбек Мұқановтың өнегелі өмірі мен ерлігі арқау болмақ. Ал енді секе, өзіңіз Қайырбекпен кезінде бір күнде осы тобыл топырағынан әскер қатарына аттандыңыз бірге. Неше азамат аттанды? Жалпы Қайырбек қандай мінезі, қандай еді, қандай сарбаз еді, қандай 5 айдай болдыңыз ау деймін? Иә, дұрыс. Қадірлес. Рахмет. Осы мынау Қостанай облысынан 1981 жылы 24 қазан күні 74 бала Қытай шекарасына Шонжа пограм тобына, отрядына біз бардық. Сол бірінші күннен бастап енді Қайырбекпен жолдас болдық. 3-4 қазақ жігіт болдық, басқа ұлттар. Сол басқа республикадан келген жігіттер болды. Но Қайырбекпен жолдас болдық. Бір ай бірге болдық. Сонда бір айдан кейін бізді бөлді. Қайырбекті пулеметтік топқа, сол пулеметтік рота болды бізде. Гранатометшілердің бір рота болды. Сол Қайырбекпен сол 5 ай бірге болдық. Біз бірге болғанда әртүрлі дайындық. Қазіргі уақытта біз түсінеміз ғой. Арамыздан бір 60-70 пайызы Ауған соғысына сол Шонжадан шығарылды. Енді Қайырбек туралы айтсам, ол өзі мынау Меңдіқара ауданы Көктерек ауылынан папасы мұғалім болған. Мамасы бала тәрбиелеген. Екі ағасы бар, бір апасы, одан да қарындастары болды. Енді көп балалы семьядан шыққан жігіт. Адамға өте жақын, мінезі өте жақсы, жуас, күліп, ойнап, қиын қой 18 жаста. Біз бәріміз әскер міндетін атқаруға бардық. Бірақ Қайырбек ешқашан да айтқан жоқ, қиын деп. Ешқашан айтқан жоқ, осылай басқа неге подразделениеге барамыз, жоқ, мен осылай осы қай жерге, қай ротаға түстім, сол ротамен бірге жүремін деп. Енді біздің басшылар неден отделение, рота тобынан бастап, сол учебный центрдің басшыларынан бастап, бәрі Қайырбекті тек қана жақсы жағынан айтты. Қайырбек сияқты болыңдар, мынау осы жігіт негізгі жауынгер деп. Енді 5 ай зымыра өтті, содан кейін барып 2 ай Қырғызстанға. Не горный подготовка тау жерде проживали пограничный отрядына сонда жол тарттық. Сонда дайындық өткізілді. Енді біз түсінеміз, біздің әскер ол кезде тау жерінде қару қатынас кім болды, кім болған жоқ. Соғыс кезінде ол басқа бір тактикалық дайындық болуға тиіс. Яғни мынау далалық жерде жаңа ұрыс тәсілдеріне машықтан бір бөлек та,
таулы, сайлы, ойлы, қырлы жерлерде машықтанудың басқа тәсілдері бар ғой. Да, да. Сол кезде мысалы көбінде мынау отделение ротаның неле сержанттары, офицерлері көбінде Ауғанстан жерінде өз борышы атқарған 70-80 жылдары вот сол жақта болған сол азаматтар болды. Солар ну дайындық жасады, өте жақсы жасады. И содан кейін барып 82 жылы март айында десанттық топ құрылды. Мынау ол кезде погранслужбаның басшысы генерал-майор Матросов дейтін. Ол кісі өз несімен сол шешіммен ол погран десант Қайырбек сонда атқарды өз әскери борышын. Ол базасы Таджикистанда болып, Қырғызстаннан Таджикистанға жіберілді. Сол Таджикистан жерінен вертолетпен неге Ауғанстанға жіберіледі. Ал енді бұл жаңағы шекарашылардың ішінен десант дайындап отыр ғой. Да, да, шекарашылардан неге олай болды? Ең бірінші мынау 79 жылы желтоқсанда мынау Ауған соғысы басталды ғой. Сол кезде мынау шет жаға, ар жақ шеттегі Ауған нелері, әскери күштері, мынау айтады ғой, оппозиция дейді олар да. Олар сол Кеңес одағының шекарасында әртүрлі жағдай жасады. Мысалы, халыққа қарсы диверсия жасады. Пулеметшікті нелерді шекарашыларға атты. Вот сол кезде мынау генерал Матросов ол осы өз шешімен байланыс енді разведкамен сөйлесіп, ол 100 километр мынау шекарадан 100 километр сол зона погран нелер отрядтар өз топтарын жіберіп, десанттар бар, погран десант соны құтқарды. Қазір уақыт айтады, мысалы неге барды, неге істеді дейді, вот ол Ауған соғысы керек болды ма, керек болған жоқ па деп. Оған жауап пластик болған. Мысалы, Кеңес одағы құлаған кезінде, мысалы, Ресейден, Қазақстаннан, Қырғызстаннан батальондар тұрды ғой, Таджик-Ауған шекарасында. Неге? Терроризмге қарсы, наркотрафикке қарсы, және басқа-басқа жаман неге? Халықтарға. Да, да. Енді сол кезде 82 жылы солай топтар шекаран жаппаса, ол кезде бәрі бізге келетін еді. Дұрыс айтасыз. Сол енді шеке жаңағы Қайырбекке қайтып оралайық. Жаңа десант топ. Ерекше. Мобильді топ. Да, да. Айрықша шағын топ қой. Олар жаңа алғыр болу керек, шұқыр болу керек. Және қаруда, бес қаруды жақсы игеру керек. Енді қандай жігіттерді таңдап алды? Бұған Қайырбек қандай сапасы, оның спортқа деген бойы әлде биік болды ма, қандай бір қасиеттеріне? Енді Қайырбек туралы айтсам, ең бірінші ол спортшы болды. Еркін күрес, қазақ күреспен айналысты. Мынау Меңдіқара ауданының артынан облысқа жүлдегер болды. Ол спортшы жағынан мықты болды. Вот қарапайым қазақ ауылынан шыққан жігіт қой. Солар бойы өте биік болған жоқ, орта бойлы, бірақ айтады ғой, қара күш дейді ғой, қара күш. Анау керек кезде кросс болады, анау тактикалық дайындықта әпейдік басқа жақтың жігіттері құлап атса, Қайырбек солардың пулеметін алады, автоматын алады, күліп жанды жүреді, сүйреп сол. Өзіңіз айтып қалып едіңіз, еліктің асығындай ғана шып-жымыр жігіт болды. Иә, иә, сондай жігіт. Сібірдің бойшаң жігіттерін аты бұратын. Да, да. Оралдың жігіттері болды, әп айтып, 2 метрға дейін, да, 1,80 метр. Солармен көргізде там күрес болады, мысалы, да. Сонда Қайырбекті сыйлайды еміріш мінезі, екінші жағынан мынау күші. Осынау не только адамның мықты күші, ол жүрегінің күші. Вот сондай мықты жігіт болды. Содан кейін барып оған сол десант тобына 150 адам алды, 300 застава, 50 адамнан сонда бәрі бар. Минометный батальоны бар, инженер-саперный ротасы бар, 300 заставасы бар, неміз ішінде топ. Сонда снайперлер бар, вот связистер бар. То есть бұл нелер 300 застава әр күні әр жаққа кетеді. Кеуреді білмейді мысалы. Вот қайда кетті, қандай. Сонда мысалы анау оппозицияның не топтары қай жерде бас көтереді, соларға десантпен не шығады. Енді біз айтуға тиіспіз, Қайырбек және басқа шекарашылар олар айта алмады, біз шетелде Ауған жерінде жүрміз деп. Ол кезде бәрі мынандай айтады, гриф секретный дейді.
Вот айтуга болмайт. Хатта мисалы элине жазат хат Түркмен Республикасы, Куляп облысы деп. Поселок Московский дейтін, Московский ауылы бар. Московский погранотряд сол база. Соған қат келеді. Екіншіден мынау пограндық мынау жасыл погон, петлица бәрін алып тастау керек. Алып тастау керек, сонда общевойсковый кет. Все. Айтуға болмайды. Қай жерде жүрсің? Немесе жазуға болмайды. Үшінші, мынау біреу біліп қалса, шекарашылар басқа жерде осындай соғысқа қатысып десе, значит, біздің кеңес одағы официально ол сол мемлекетпен соғысып жатыр. Содан кейін барып осылай көбінде 30 жыл болды, содан кейін барып қана ашылды. Вот шекарашылар, кейбір біздің анау жігіттер, Ресейдің, Украина жігіттері, Беларусь жігіттері, Қырғызстан жігіттері, анау военкоматқа барады соғыстан кейін, демобилизациядан кейін барады ғой, айтады, қайда болдың? Айтатын, мен военкомат сұрайды ғой, офицер. Мен осылай осылай отрядта болдым, дайындыққа өттім. Содан кейін барып Ауғанстанда болдым. Сен пограничник, сен шекараш, қандай өтірік айтасың деп. Вот сондай. Сондай да болды. Шын айту керек. Яғни аса құпия топ болған ғой. Иә, дайындық өте жоғары болды. Таңдап алды ғой жігіттерді. Енді Қайырбек неше ай, бір жылдай қызмет етті ме әскерде? Қайырбек осы бір жылға жақын, үш күн жеткен жоқ, 21 қазан күні қайтыс болды. Вот шайқаста. Қаза тапты. Қаза тапты. Ол жігіт пулеметші болғасын. Мына орысша айтады, мына тауда 3-4 күн жүрген бұлар, вертолетпен әр жақ точкамен жіберген. Сол бір жерде мынау оппозициялық топтар дайындалып кешке қарай бұларға шабуыл жасайды. Сонда екі пулеметчик басқа жігіттерге жағдай позиция, басқа позиция нетуге алып дайындау керек қой. Құтқару үшін мынау Чаябы облысының вообще не біздің Ақмола облысы тумасы марқұм болып кетті Володя Пастухов и Қайырбек Мұханов екі пулеметпен сол анау қарсы шыққан ғой. Қарсы шыққан и сол шайқаста Қайырбек снайпер оғынан қайтыс болды. Володя Пастухов уже госпитальда қаза тапты. Сол мынау айтуға тиіспіз. Сол туралы ешкім білген жоқ. 82 жылы үйіне әкелгенде сонда айтты, шекарада қайтыс болды. Цинкке кіріп қан. Айтуға болмады дейсіз. Айтуға болмайды. Яғни Ауғанстанда қаза тапты деп айтуға болмайды. Айтуға болмайды. Анау үкіметтен анау не келді? Анау темірден жасалған ескерткіш. Табыт. Да, сонда жазылды. Мұханов Қайырбек Рахатұлы туған жылы, қайтқан жылы и орысша айтқанда погиб при защите государства Грузии. Шекараны қорғап қаза тапты. Мемлекет да. Ауғанстан туралы жазылған. Вот. Сол. Енді мен мынау сіздің сұрағыңа айтуға тиіспін, жауап беруге тиіспін. Мынау Қайырбек Мұханов ол еміріші, ол біздің ауылдан өскен қарапайым жігіт, жақсы тәрбие көрген. Вот. Ол кезде қорықпай өз міндетін соңға дейін атқарды. Енді біз мынау тоже Қайырбекке арнап жарыс өткіземіз. Сонда әр жақтан жігіттер келді. Одессадан жақсы осы жарыста жаңағы айтпас бұрын жаңағы мен картадан қарадым. Жаңа сіз айтқан Джавай деген жерге тау, мына жағы тау, мына жағы тау, анау шатқал. Иә. Кәдімгі сай сияқты Жабай шатқалы деп қазақшылап айтсақ та болатын шығар. Осы шатқалда сонда жаңағы екі бірінші кишлақты тексереді, иә? Да. Өзіңіз айтпақшы, жаңағы ол кишлақта тек қана балашаға, сосын әйелдерге ғана қалған, үлкен кісілер шалдар болған. Екінші кишлаққа да барғанда солай болады, иә? Енді бұлар жаңа төмен жаңағы өзенді бойлап төмендеп келе жатқанда, қартадан қарса мына сол жақта биік, оң жақта да биік. Жаңа душмандар екі жақтан сонда қыспақ қалады. Екі жақтан жаңағы тосқауыл құрады. Не ары кететін, не бері кететін жер қалмайды. Тек қана жаңағы өлім мен өмірдің арасында шайқас қой. Анау душмандарды білесіздер. 40-қа дейінгі, 50-ге дейінгі, 20-дан жоғары әбден жаңағы тәжірибелі дайындалған.
мықты дайындығы мықты өз жерінде, өз жерінде әр тасына дейін білет. Ал енді мына Қайбектер 20 жастағы, 19 жастағы, 19 жастағы мысалы. 19 жас. Март айынан Қазанға дейін 4-5 ай соғысты. Сонда жаңа Қайбектің ерлігі неде? Қаза тапқанда ма жоқ? Бір қаруластарын құтқарып алғанда ма? Осыны анықтап алыңызшы. Неше адамды құтқарды? Вот мен айтып отырмын мысалы жаңа вот наурыз айынан Қазанға дейін бірнеше шайқаста болған. Бірнеше шайқаста болған, мынау сол не фото бар мысалы Қайырбек және жолдастар осы наурыз айында и мысалы уже күзге жақындап сонда шайқастан өткен, соғыстан өткен, әр жақсы жаманды көрген же басқаша мынау мектеп бітірген бала сияқты ана жерде ер азамат даже көзінен түрінен көргенде сонда қиын болған, өте қиын болған. Бірақ бұл топтың мүшелері олар ең бірінші мынау шығыс Пағыран округынан жиналған ең жақсы, ең тәрбие көрген, ең мысалы дайындық өткен жігіттер. Сол жігіттерді қорғайым деп Қайырбек қаза тапты. Ол отан үшін, сол жолдастар үшін, басқа адам болса кім біледі қалай істейді екен. Бірақ Қайырбек сонда соңғы күшіне дейін соғысып, сол ерлік көрсетті. Яғни жаңағы сайдың тасында еріктелген кілең мықты жігіттер мықты осалы жоқ. Иә. Соларды не ары жүре алмайды, не бері жүре алмайды. Солардың жолын ашу үшін бір шығатын өткел табу үшін Қайырбек өзі жаңағы дұшпандарға оқ жаудырады ғой, пулемет. Иә, қарсы шыққан. Осы сіз өткенде айтып қалдыңыз, бір жігіт келіп Қайырбек болмағанда мен бұл еске алуға келмес едім деген. Мынада солай болды. Біз мынау жыл сайын жарыс өткіземіз, сол жарыс Қайырбектің есіне арнаймыз. Сонда әр жақтан жолдастарымыз шақырамыз, бірге жүрген, бірге болған жігіттер. Сонда Ауғанстаннан жігіттер келді, 3-4 жігіттер. Ол кезде апай тірі айтты, осы Қайырбек балаңыз болмаса біз бұл жерде тұрмаймыз. Біз болмаймыз, біздің балаларымыз, кейбіреулер ата болды. Басымыз егеміз, осы қазақ жерінің азаматы батыры деп. Сол шайқаста болған жігіттер келді. Ал енді сізге Қайырбектің қазасын қандай жағдайды естідіңіздер? Бір өкінген, жылаған, қандай күйде болдыңыздар? Ол кезде бізді осы союзда қалдырды, біз союзда шекарада міндетімізді атқардық. Сіз қай шекарада? Мен Қытай шекарасында болдым. Қытай шекарасында болдым. Сонда бізде Қайырбек өмірге дайындық өткен жігіттер болды. Учебный подразделение. Сол мен жолдасым, біреу Иван дейтін жігіт, біреу Юрий дейтін жігіт. Өзі Ресейдің Курс облысының жігіттері, жауылдың жігіттері ғой. Мен Қайырбекпен өте дос болған. Біз бірге бір заставаға түскенде сұрап, о, бізде тоже қазақ жігіт болды. Мен айттым, е, ол қазақтың есімі кім? Осылай болса, е, ол менің жерлесім, бірге әскерге шақырылдық, бірге жүрдік, ой, сол жолдас болып кеттік, о, Қайырбекті білсек, мен де біз де білеміз деп мақтанып жүрді ғой. Сонда біздің арамыздан мынау Қайырбекпен бірге болған жігіттер хат жазатын ал сол жігіттерге. Сол бір күні сондай жаман хабар келді. Сол басқа жігіт келіп айтты, осылай мен жолдасым сол шайқастадан кейін госпитальға түскен, сол жазып жатыр, Қайырбек қайтты, Володя Пастухов қайтты, тәжік Кадир Бабоев дейтін қайтты, сонда поляк жігіт Юра Стефанович, сол сержант ол қайтты, сонда бір шайқаста 4 жігіт қайтқан. Сол осылай сонда қалай Қайырбек деп қалай жоқ айтты, Володя жарақатталды, сонда госпитальға айтты. Қайырбек сол кезде сол жерде деді. Енді қиын ғой, кеше ғана бірге жүрген жігіт, жолдас жерлес. Сол енді анау басқа ұлттың жігіттері олардың алдында өз көрсетуге қиын ғой. Жігітпіз, бұрылып кетіп бара жатырмын, бір кезде анау екі жігіт өкіріп жылады. Юрай мен Ваня. Содан кейін барып Ваня айтты, мен қазір заполитқа барамын, мен не жасаймын деді. Ауғанстанға сұранамын деді.
енді уақыт өтті, 2 айдан кейін. Не үшін сұрады? Сол мен Қайырбек, Ваня, Қалир, Юра үшін шығамда, соларға қарсы шығам. Мен оларды жоям деп, мысалы, сол кезде патриоттық дайындық, басқа болса да достық, вот, интенсивті бір-біріне осындай қарым-қатынас, вот сонда мен үндеген жоқпын. А, мысалы, сол жігіт солай айтқанда мен өте риза болдым. Вот. Сол Иван 2 айдан кейін жүрді сол Ауғанстан кетті. Яғни Қайырбектің кегін қуанды. Иә, иә. Кег аламын деп кег алды. Да, сондай дос болды. Ашық түрде айтып отыр Қайырбектің кегін алды. Да, да. Сол. Ал енді бұл да бір ауыр тарих қой. Иә, иә, өте. Ердің есімі ұмытылмауы тиіс. Туған жерінде ұлықталуы тиіс, тек қана туған жерінде емес, өскелең ұрпаққа үлгі болуы тиіс. Осы тарапта сіздер атқарып жатқан шаруалар көп, қыруар. Биыл міне тағы мини-футболдан үлкен шара ұйымдастырып деп отырсыздар. Осы шаралар қашан басталды, кім мұрындық болды ең алғаш? Осы жайында айтып өтсеңіз. Енді мынау 11-ші жылы біз Қайырбектің басына бардық. Енді ол кезде апай тірі, ағалармен, апасымен, туыстармен зираттың басына барып, мектепте, үйлерінде болдық. Сонда мектеп директоры сол кісі айтты, біз 8 жылдық мектеппіз. Бізге осындай жарыс ұйымдастыруға бола ма, сізде қолынан келе ме деп. Сонда біз 10 шақты жігітпіз, Қайырбек өмірге болған. Жарайды, біз ұйымдастырайық дедік. Енді 8 жылдық мектептер сол Мендіқара ауданының жиналысын, бәр анау сыйлығын, тамақ жағын, бәр сұрақтарды өзі шештік. Сол бірінші жарыс өткіздік. Бірінші жарыс өте жақсы өтті. Енді біздің сол кездегі офицерлер, капитан майордар, олар Орал уже егемен Қазақстанда үлкен басшылар болып отыр. Анау штабты біздің мысалы офицеріміз Абай Төрегұлович Брекішев, ол начальник штабы болды, Пограничный Казахстан. Вот. Енді сол кісілермен хабарласып осылай, енді Қайырбектің атын мектепке берген, көктерек мектебіне берген. Бірақ құжаттар жоғалған бірнәрсе болған. Сол ол кезде біздің әкім Букин мырза, сол қол қойған бәрі бар құжаттар. Ол қай жылы нақты? Мен ойлаймын дейді 92-93 жылы сол. Яғни шешім қабылдады? Шешім қабылдады, сол анау Алматы астына кетті ғой құжаттар. Сонда содан кейін барып ол жақтан келген жоқ. Абылай сонда олар қол қоюға тиіс қой осы мектепке. Қайырбектің мектебінде өз барельефі бар, жасалған барельефі бар. И кейбір кезде ескерткіш тақтайы. Ескерткіш тақтайы. Енді біз айтуға тиіспіз, сол біздің офицерлер айтты, ең бірінші сол атын көтеру үшін сендер мынау жарысты тек қана ауылда емес, мынау ауданда өткізсіңдер деді. Біз көмек жасаймыз деді. Сол біз өзіміз 10 шақты жігіт сол бірінші жарысты өткіздік, а 2-3 жыл сайын өткіземіз. Мынау ол кезде мынау бірлестік бар, шекарашылық бірлестігі солтүстік. Сол басшылары, қостанайлық пограничный отряд бар, олар и өте жақсы көмек. Содан кейін барып застава тарланды бірлестігі ашылды. 2 жылдан кейін олар бізге көмек жасады. Енді тек қана Қазақстан емес, мынау Челябі кім қайтқан, да, қайтқан Пастуховтың анау технический колледж, бірінші технический колледж Челябі, солар да келеді, шекарашылар келеді, соғыс, Ауғанстан соғысының ардагерлері келеді, мұғалімдері келеді. Вот сондай мысалы, енді екінші біздің жігітіміз мынау Қоржынкөл Сафо ауылынан, Федоров ауылынан, Кравченко Геннадий Викторович дейтін, ол гранатометчик болды. Ол 90-да қайтты, 82-ші жылы. Сол біздің ойымыз, пікіріміз мынандай, біздің жігіттер Қайырбек, Гена, Володя болмаса да, сол ауылдың балалары бір-бірін білуге тиіс. Сол ерлікті ұмытуға тиіс емес ешкім. Сол жарыста кездесіп, біз бір күн емес, 2 күн жарыс өткіземіз. Сол еске алу кеш болады. Сол жігіт және басқа осы батырлар жігіттер, Ауған соғысы батырлар жігіттері туралы біз жас өспірімге сонда тәрбие жұмыс өткіземіз. Тек қана мынау доп ойнау, кім чемпион болады, кім көп гол соғады деген, ең бірінші тәрбие жұмысы. Сол қазір осы 6 мамыр күні біз 11-ші
Қайырбекке арналған жарыс өткіземіз. Бір жыл пандемия болды, өткізе алмадық. Бұл аудан орталығында болады. Аудан орталығында рас қой, Меңдіқара ғой, енді Меңдіқара ауданы. Сонда болады. Енді қазіргі уақытта 4-5 ауданнан келеді. Қостанай қаласынан келеді балалар. Бір бөлім біледі. Ал енді кезінде мынау Ресейден келді, Украинадан келіп қатысқандар болған, ә? Болды, болды. Мысалы, былай болды. Мынау Қырғызстаннан, әр жақтан келді жігіттер, біз оларды шақырдық, олар келеді, басына барады, енді бәрі жарысқа қатысады, енді қалай айтуға тиіспіз, біз өзіміз әр ұлттың жігіттері бар, осы Қостанай облысының жігіттері, Қазақстан жігіттері, сонар біз бірінші полковник Күдірішов, замполит, неден келді, Одессадан келді, сонда шапан бөрік кигізгенбіз. Содан кейін барып бізде солай не соңғы күні біз сол жігіттерден айтамыз Қайырбек болса Қайырбектің тойына келесіңдер. Ені қытыр болса сол жігітке де келесіңдер. Сонда енді екі адам келсе екі бөрік, екі шапан. Үш адам келсе солай нетіп қолызы не келеді. Қазір сол анау не айтуға тиіспін мынау жақын туыстары екі ағасы бар Тобыл мен Батырбек. Және нағаш ағасы бар Қазбек Жұнысұлы, солар мен қарым-қатынас өте жақсы. Біз уже Қайырбек болмаса да сол үйге өз үйімізге сияқты барамыз. Мен ойлаймын, біз өз жұмысты жақындап істеп жатырмыз, қалай болатынын білмейміз. Уақыт көрсетеді. Уақыт көрсетеді. Жалпы мынау Қайырбектің осы ерлігі бір мемлекет тарапынан бағаланды ма, бір орден, медальдар берілді ме? Мынау неге сол мынау қаза тапқанша дейін ол мынау отличник погранвойск бірінші екінші ол Москва береді вот сонымен марапатталды вот екінші мынау медаль бар за отличие в охране государственной границы ну шекарашы үздік қорғау үшін сол медальді берген одақ көлемінде да одақ кеңес одағы кезінде берілген. Содан кейін барып мынау не қазақ тапатын алдында оған представление бірінші представление жазған медальдарға за отвагу за боевые заслуги но жоғалып қалды ол жеткен жоқ жеткен бірақ мынау үйіне хат жазғанда ол былай жазған осы тағы да бір екі рет операцияға барамыз бірақ той жазбаған афганистан дайындыққа барамыз деп содан кейін барып мен үйге 30 келдім деп 30-ты ол кезде соғыстан әр адамға бермейді ғой Қайырбекке 30 беруге тиіс болған бірақ осы шайқастан кейін и мынау не осы қаза тапқасын орден Красной звезды сол қызыл жұлдыз қаза тапқаннан кейін белі берілді ол кезде 82 бермейді көбінде бермейді иә шекарашылар жақсы сәке рахмет үлкен енді Мейрамбек Жұмабайұлы сіз ауған соғысының ардагерісіз осы қызыл жұлдыз орденінің салмағы қаншалықты жауынгер үшін қатардағы жауынгер үшін серік бауырым айтып өтті ғой жаңа біздің Қайырбек бауырымыз марқұм соған жаңағы қызыл жұлдыз орденімен марапатталды деп мен өзім қызмет қалған уақытым 85-86 жылдары сол кездің өзінде мынау дәрежелеріне қарайды мысалы солдат пен офицерді марапаттаған кезде кішкене бөлектігі бар енді офицерлерге қалай берілетінін біз білмейміз енді қазір әскерден келгесін ғана біліп отырмыз ол кезде солдаттарға ерлік көрсетсе ерлік үшін медалін ғана береді ал қызыл жұлдыз орденімен марапатталғандарды біраз қызметтес жігіттерден естіп жүрміз көбінесе сол қаза тапқандарға ғана береді сол бір ерекше бір ерлік үшін серік бауырым айтып отыр ғой Қайырбек сол 18 жігіттің өмірін алып қалған жігіт екен жаңа ол жақта прикрытие дейді орысша айтқанда сол кетіп бара жатқанда жолын қорғап енді былай өз басын өлімге тіккен үшін ғана беріп отыр сондықтан енді қызыл жұлдыздың орденінің өзінің солдаттың былайша айтқанда ең жоғарғы марапатталатын жұлдызы сол тек ерекше бір бүкіл елге танымал бір ерлік көрсетсе ғана жаңа батыс кеңес одағының батыры атағын береді алтын жұлдызбен ал былай былайғы
қарапайым солдаттардың ең жоғарғы дәрежелі наградасы. Мен жалпы өзіңіз Ауғанстанның қай аймағында қызмет еттіңіз? Интернационалдық борышыңызды атқардыңыз. Енді мен осы Қайырбек сияқты азаматтармен қатар жүріп шайқастыңыз ғой. Енді мысалы қызметте болған жігіттердің қайбір жігіттердің тарихын таңдасақ та әрбірінікі әртүрлі келеді. Бірақ сол бір қалыпты. Мен де сол 18 жасымда осы Қостанай қаласынан Грозныйға өзі Чечен-Ингушка СССР дейді, сол Грозный астанасы. Соған осы Қостанай қаласынан 60 бала аттандық. 60 бала аттанып, сол Сержанский школда болдық. Сол Шали деген бір үлкен Европада 3-ші орын алатын үлкен бір селосы бар екен, сонда танк полкта біз дайындады сол 4 ай жарым. Содан кейін Өзбекстанға түсіп, Өзбекстаннан сол пересыльный пункт дейді Кабулға. Сонда мына Ингуштың президенті болған Руслан Наушевті сонда көрдік біздер. Содан распределение жасап, Ауған жанында, Ауғанның ішінде Саланық перевалы дейді жаңа. Ең жоғары таудың бетінде жатқан перевал, жаңа жауды, тауды тесіп өтетін жол. Соның жанында Баграмский военный аэродром бар. Сол жерде біздің 108-ші мотоатқыштар дивизиясы болды. Соған жіберді. Сол мотоатқыштар дивизиясында болдым. Сол рота сопровождение дейді. Сол басында барған негізгі мақсатымыз сол Саланық перевалынан өткізіп, алып келуші сол біздің частьтар болды. Саланық перевалына дейін біздің Баграм деген қала, енді ол жерде уезд дейді, былай қала ғой бізше. Сол Баграм деген қала, біз қырда тұрдық. Сол қырдан Саланық перевалына шейін жолда Джабаль-Усарадж деген елді мекен болды. Сол Джабаль-Усараджың ортасында орысша зеленка дейді, қалың сол виноградникпен қамыс қаптаған, бойы 3 метрге жетеді. Сол жер Черекарский мост әйгілі. Содан өту бір үлкен міндет болды. Сол жаңағы біздің қара майор кезінде соғысқан Ахмадшах Масуд деген сол естуімізше 70 мың, 5 мыңға дейін соның әскері болды. Соның негізгі мақсаты сол Саланық перевалын басып алу керек екен. Сол жолда біздер тұрдық. Сол госпитальға түскен дейін сол рота сопровождениеде болды. Ал сосын госпитальден кейін шығып рота охранаға жіберді. Сол Баграмның аэродромы, оның әскери ұшақтарының маңызы өте жоғары болды, себебі ол Пакистанның шекарасына жақын тұрды. Енді современ деген сөз бар орысша. Сол кездегі ең жоғары деңгейдегі самолеттер сонда болды. Самолеттер, ұшақтар, тік ұшақтар дейді, вертолетті. Соны қорғау біздің сол 108-ші мотоатқыштар дивизиясының сол құрамына кіретін частьтардың сол негізгі міндеті біз сондай болды. Жақсы, Ағой Қарнұлы, сіз де интернационал жауынгерсіз. Жалпы осы мынау Германияда қызметіңіз, сізде бір айрықша топта болған сержантсыз ғой, сержант. Әскери шеніңіз. Осы жаңа Варшава келісімі мәні сол кездегі тарихи қазіргі көзбен қарағанда қаншалық бақталды сол Варшава шарты. Сіздер сол құрылымда болдыңыздар, сол жайында айтып өтсеңіз. Рахмет. Жалпы айтатын болсам, біз ауылдан осы әскер қатарына шақырылған кезде, жолдастарым айтып өткендей, 18 жастағы балдарымыз біз білеміз бе? Әйтеуір алып кетті, алып кетті, келдік, кәдімгі ұшақтан түстік. Осындай жасыл алаң деген сияқты ағаштар өсіп жатыр. Бір-бірімізден сұрап жатырмыз. Қазақстанның біз баяғы ойлаймыз ғой, еліміздеміз ғой деп, қай жерге келдік деп. Ешкім білмейді. Өзімізде бәрі қара домалақ балалар ғой. Содан кейін әлгі басшымыздан сұрасақ, старшина дейміз ғой енді. Сендер Германияға келдіңіздер дейді. Одан сайын біз қорқайық, ауылдан алыс шықпаған балаларымыз ғой. Сөйтіп әлгі политзанятие деген сабақтар өтеді ғой арасында. Сол кезде басшыларымыз түсіндіре бастады. Осындай тарихын айта бастады. Ол негізінде былай болған екен, мына Ұлы Отан соғысы аяқталады ғой. Сол кезде мына Польшаның астанасы Варшавада
осы Ұлы Отан соғысында жеңіске жеткен мемлекеттер, соның ішінде осы Ресей мемлекеті бар енді, ол кезде Советский Союз дейміз ғой. Солар өздері бас қосып, енді осындай бір сұрапыл соғысты болдырмау үшін ар жағында НАТО тұрды ғой, блок. Мықты болып тұрды ғой ол кезде. Сол блоктан әлде де қауіптенді ме, сондай бір келісімге бір шарт қояды екен өздері бір-бірлеріне. Сол жерде басшылары қосылып, содан кейін біз әскерлерімізді осында қалдыра тұрамыз деген шешім қабылдапты. Сол жерде қол қойылған екен. Сол шарт бойынша Кеңес одағының әскерлері тұрды, тағы да тұрды. Енді айтайын десем, сол Германияда тұр. Германияның өзінде 6 ірі әскери бөлімдер тұрған екен. Соның 3 бөлімі енді гвардейский дейміз ғой, танковый жаңа полктар тұрған екен. Сосын екеуі бронды және 6-шысы біз 16-шы ұшқыштар полкі. Соның біз қарамағанда болдық. Тек қана енді Германияда емес, Чехословакияда, көршілес елдерде, Польшада, Венгрияда, Эстонияда тұрыпты біздің сол әскерлер. Сонымен қатар мына жаққа келетін болсақ, Монголияда да тұрыпты, артынан естіп жатырмыз оны енді біз. Енді мақсаты сол жаңағында екінші онда осындай мінекей мынау сұрапыл соғысты болдырмау үшін шекараның ең алдыңғы шебінде осы Кеңес одағының осындай жаңа Варшава келісімі бойынша әскерлер құрамасы тұрған екен. Соған біз тап болдық деп айтуға болады. Тарих. Тарих қайталанады деген бір аксиома бар. Сол кезде қазір мынау геосаяси жағдайға қарасақ бір алаңдайтын жағдайға келіп отырмыз. Мынау тәуелсіздік 31-ші жыл, осы тәуелсіздіктен гөрі мына президентіміз айтып еді. Тәуелсіздікті алғаннан ұстап тұрды. Сақтап қалу оны. Осы мынау елдің жанын, елдің мүддесін шынымен қорғауға құлшынып жүрген азаматтарды осы нәрсе алаңдатады. Осы орайда бізде мынау Отан қорғау күні бүгінгі 7 мамыр мерекесі. Одан кейін 2 күннен кейін болатын жеңіс күні тарихи мерекеміз. Осы мерекелердің бір әр түрлі мына қоғамда, интернет желілерінде осы мерекелердің айналасында түрлі пікірлер бар. Бұл пікірлерді әр алуандығы да біздің бүгінгі демократиялық қоғамның бір белгісі шығар деп ойлаймын. Осы өздеріңіз мынау оқ дәрінің иісі сіңген жауынгер ретінде киіміне қалай ойлайсыздар? Бұл 9 мамыр болсын, 7 мамыр болсын мынау соғысты насихаттаудан аулақ болу керек сияқты менің ойымша. Керісінше мынау бейбітшіліктің қазығын бекем берік қағуға талпыныс жасап, жалпы бір жастарға жақсы бір әңгіме айтатын күн, мереке сияқты болу керек сияқты. Бұған сіздердің әрқайсыңыздың да өміріңізді үлгі етуге болады. Мысалында мындай көптеген әңгімелер айтуға болады. Бұл жайлы ойларыңыз, пікірлеріңіз қалай? Мен айтсам бола ма? Біздер енді өзім 67-ші жылы туған жылым. Біздер енді сол аталарымыздың ерлігін көріп, солардың ерлігін ол кезде үкімет баш етіп жүрді ғой кәдімгідей. Медальдарын тағып кілең жаңағы ранение алған аталарымызды көрген кезде айтады ғой, ер бала әкесіне, атасына қарап ер жетеді деп. Сондықтан енді біз соларға қарап, солардың тәрбиесімен, солардың әңгімесін тыңдап, жаңағы ол кезде бір біздің тәрбиеміз сондай болды, құлшынсыз болды. Ертең жаңағы ел шетіне жау келсе біз көрсетеміз деп. Бірақ енді жасым 17-ге келген кезде, 18-ге келген кезде шынымды айтайын, жаңағыдай соғысты насихаттамау керек деген сөз өте дұрыс. Мен сол кездің өзінде жаңа іште бізді дайындыққа баулыды ғой ол кезде. НВП деген болды мектептерде жаңа. 9-шы сыныпта. Мен 9-шы сыныпта әскери жаңа дайындыққа баулыды, алғашқы әскери дайындыққа. Сол кезде былайынша айтқанда бізді солдат қылып тәрбиеледі сол кездің заманның өзі. Бірақ іште айтам, тап соғысуға деген енді ерлік емес, елді қорғауға дайындық болды да, бірақ соғысқа деген құлшыныс болған жоқ. Бірақ енді ажал айтып келмейді деген сияқты соғыс жасаушыларда, соғысты жаңа қолдаушыларда айтып келмейді ғой. Сол қазір осы заманда көптеген сұрақтар бар. Сол теледидар бойында да, газет бетінде де талай пікір таластар, сол ауған соғыс керек пе деп. Енді оны үлкен адамдардың біраз айтып жүр ғой әртүрлі қылып. Енді мана бір өзіміз жеке сөйлескен кезде Серік бауырының өзі дұрыс айтты. Сол кездегі
Ауған соғысының әсері болмаса, мына қазіргі болып жатқан соғыста, енді арандатушылық соғыс қой, мысалы, Сирияда жаңағы көптеген бір мәселелер мен көптеген Ирактың өзінде қаншама дамыған, өзінше дамыған енді бейбіт тұрған елдерді әскері күші аздығынан олар тасталқан шығарды мысалы. Соны біз әстеде ұмытпауымыз керек деп ойлаймыз. Сондықтан енді қалай деп айтайын. Ұлы Отан соғысы енді айтуынша бір 26 миллион адамның өмірін жалмап кеткен өмір ғой. Әрине соғысты қолдауға болмайды, бірақ ел шетіне жау келсе деген ата-бабаларымыздың сөздері үлкен, маңызы да үлкен. Сондықтан енді қазір заманда көріп жүрміз. Мысалы кешегі Ресей мен Украина соғысы, енді соғыс қой қалай болса да. Түрлі себептермен соғыс бастады, дегенмен ол екі елдің ортасындағы соғыс. Адам шығыны ғой. Адамның шығыны. Сол байынша айтқанда Алла Тағаланың берген бізге ең үлкен сыйы не? Ол бізге берген өмірі. Сондықтан өзім ойлаймын, бір адамның оны тартып алуға құқығы жоқ. Оны тек Алла уақыты келгенде өзі ғана шешеді деп. Ал енді соғыс басталған кезде сол әскери баулудың соңғы кезде азайып кеткендігіне ме екен? Мына екі жақтың әскері де алғашқы соғысқа қатысқан кезде екі жақтың армиясы да әлсіз болды. Сондықтан енді соғысты әрине қолдап, сол насихаттап керек жоқ, бірақ сонда да мына өзіміздің бүлдіршіндерді, балаларымызды елдің болашағы үшін сол ертең соғыс басталатындай қылып тәрбие қылу керек деп ойлаймын. Сондықтан мысалы біздер өзім Қостанай облысы Ауған ардагерлер одағының мүшесімін, член правления дейді ғой. Сондықтан біздің қоғаммен көптеген жаңа кездесулер, мектептерге енді отдел образования дейді, ағарту бөлімінің адамдары мектепке шақырады, техникум, институт, сонда спорттық клубтар бар. Сондықтан бір балдардың қойған сұрағы бар, жас балдардың. Осы мысалы әскери қызметке мына балдарды баулудың қажеті бар ма деп. Сондықтан жаңа айтылған сөздің өзінің мәнісі бар. Ата-бабамыз деген айтпаған, ел шетіне жау келсе деп. Жаңағыдай біздер жақсылыққа үйреніп қалсақ, қазір балдардың білетіні мына цивилизация дейміз ғой, дәуірдің жақсылықтарын көріп қалды. Олар қиындық көрген жоқ. Әкесінің, шешесінің арқасында, әсіресе шешелері баласын жаңағы қолдан түсірмей, аузына тоспаған тосып, әдеттен тыс еркелетіп жіберді. Ол балдарға өмірде кішкене қиындау болады. Сондықтан енді ана Суворов бар ғой, әйгілі Россияның, енді Россия болса да ол әйгілі полк басшысы, соны айтып кеткен өзі бар. Учение дейді енді, дайындықта әскерге қиын болса, ертең соғыс келгенде оңай болады деген әйгілі сөздер бар. Сондықтан енді біздің өзіміздің саясатымыз бейбітшілік, бірақ дегенмен біздің ерлерімізді дайын тұруға дайындау керек, менің пікірім сол. Яғни ұлдарымыз сырттан кеп төнетін кез келген қауіпке тас түйін дайын тұру керек дейсіз ғой. Дайын. Сосын мына екінші жағы бар, мен жолдастарым, ағайын туысының ортасында айтып отырамын, қазақта бар іштен шыққан жау жаман. Жау жаман. Сондықтан біздер енді қаншама осы мына патриоттық ұйымдар, серік, Асекен сияқты асыл азаматтар қаншама жаңа жастарды баулып, өзіміздің жаңа әңгімемізбен, өзіміздің жаңағы көргенімізді айтып баулағанмен баламызды мына қазақ тәрбиемен тәрбиелеу керек. Біздің мынау қазақылық түсіне білсек, ең жоғары ұстаным, тәрбиелік жаңа мағынан жағынан, адами жағынан, семья жағынан, отан жағынан біздің ата-бабаларымыз керемет тәрбие болып кеткен. Бір кішкене плюсы де көп болды, бірақ теріс жағы да көп болды. Мына бір кішкене бір өзіміздің қасиетіміз жалтақтап, батысқа қарадық, сосын оңтүстікке қарадық. Енді біз ойлаймын, өзіміздің қазақы бұрын ұмытылып кеткен құндылықтарымызды қайттан шығарып, мен өзім неге үгіттейм, ұлтшылдыққа емес, ұлтшылдық жақсылық қалып келмейді, ол себебі басқа халықты қырып жою керек. Ұлтжандылыққа тәрбиесек, мына Мағжан ағаларымыз, жаңағы Міржақып ағаларымыз айтып кетті ғой, ұлт сүйгіш, ұлтжандылық деп. Сол құндылықтардың өзінен біздің патриоттық сезіміміз дайын болып, жаңа ел шетіне жау келсе деген сөз ол қазақтың төл сөзі ар жағынан келді. Жақсы, жақсы, рахмет. Енді өзіңіз ұлағат тұстасыз, қаншама жыл тәжірибеңіз бар. Осы жастарды патриоттық тәрбие, отансүйгіштікке тәрбие қалай жүріп жатыр білім ошақтарында? Сөзіңізді жандандырайын. Кеше ғана мектепте кездесу болды. Жолдастарым әскерден енді қолдарына тигенше жаңағы су ішетін фляжка дейміз ғой, соны алып келген, сосын әлгі тамақ ішетін котелок бар, сосын тағы заттарды әкеп қойып,
рәсім залының алдында. Соны жаңа балалар қызығып қарайды. Сосын кейбір балалар сұрап жатыр. Енді бір жағынан ол қуантарлық бала білсін деген. Бірақ енді ол мүмкін артық та шығар деп ойлаймын енді. Бірақ негізінде енді керек деп ойлаймын олды. Енді жаңа сөзіңізді жандандырайын. Бір бала әкесінен жете туады дейді. Бір бала әкесінен өте туады. Өте туады, асып туады дейді. Шынымен де біз кезінде сол әкелерімізден, ағаларымыздан үлгі алдық. Енді біздің міндет қазіргі ұрпақты дайындау. Мен кейде мысалы жоғары сыныптарға сабақ бергенде ер балаларды жасыратын жоқ, анда кішкене тәртіпке келтіріп қысып ұстаймын. Сол кезде ана ер балалар сұрайды: "Ағай, сіз неге бізге тәртіп деп осы бізді қыса бересіз?" Мен айтам: "Айналайын, сен болашақ ертең сарбазсың. Сен ертең отаныңды қорғайсың. Бауыржан Момышұлының сөзі есіңде ме? Тәртіпке бас иген құл болмас" деп. Міне осы қағиданы есіңнен шығарма. Сонда сен еліміздің нағыз азаматы боласың. Ертең мына отырған қыздарды, ертең анаңды, бауырыңды қорғайтын сенсің ғой. Ал сен қазір былжырап жүрсең, ертең сен қандай отан қорғайтын азамат боласың деп. Кішкене енді өз тарапымнан сондай бір енді үгіт насихат айтқандай боламын. Балалары жақсы енді қазақ мектебі болғасын ба, біздің балалар әйтеуір қабылдайды. Жақсы қабылдайды, дұрыс қабылдайды. Содан кейін кешегі өткізген іс-шарада енді көптеген балалар ойлаймын, сұрақтар қойды, көп нәрсе мәлімет алды деп ойлаймын. Кеше сіздер сияқты осы медальдарын таққан жолдастарым кездесуге келді. Солардың сол пікірлерімен бөлісіп, әскерге неге бару керек екен, отанды неге қорғау керек екен, соның барлығын кеше тиянақты қылып жеткізіп берді. Қуантарлық жағдай. Енді мынау мектеп қабырғаларында жаңағыдай Қайырбек Мұқанов сияқты қаһарман ағаларымызды насихаттау керек сияқты. Керек. Осы тобыл Торғай топырағынан шыққан қаншама әлі біз есімін білмей жатқан батыр бар, бар. Тірі кезінде айту керек. Оларды насихаттаудың бір ұшығын осы кісілер жасап жатыр, серік ағаларымыз 11 жыл, да? 11 жыл болды. 11. Енді биыл нақты қандай шара болады? Енді біз айтып отырмыз, біз ең бірінші мынау отан соғысы 9 мамыр, бірақ оның алдында мынау 7 мамыр ғой. Енді уақыт өзгерді. Мынау кеңес одағы құлағанда кішкене дұрыс болмаған шығар мынау саяси жағынан. Әскер керек емес, бәріміз бейбітшілік жолына шығамыз деп. Бірақ әскер бәрібір керек қой. Керек, керек. Өмір көрсетті бізге. Әскер мықты болуға тиіс. Вот қазір мынау мәке айтып жатыр, ағай жолдасым айтып жатыр. Енді әрқашанда мынау өткен ғасырдан, өткен мемлекеттен тек қана жаманы емес, жақсыны алу керек. Вот неге сол Ауған соғысында, сол Германия және басқа нелерде точкаларда біздің кеңес одағының жауынгері өз күшін көрсетті. Дайындық жақсы болды. Дайындық. Патриот, патриоттық халық баласын әскерге бар, міндетін борышын атқарды. Атқарды. Жарайды, анау техникум оқыма, институт оқыма күте тұрады. Сен барып келдің. Қазіргі уақытта енді өз жұмысын жасаймыз ғой, мына тәрбие жұмысын. Сонда қуанасың, сонда балалар үйде тәрбие көрсе. Бірақ өкінішке орай басқа отбасылар да бар. Басқаша жақсы енді қазір расын айтқанда бар ғой, бірақ табандап жылжып келе жатырмыз. Бірте-бірте. Өздеріңізде үлкен үлес қосып жатырсыздар. Енді мынау спорт шарасын, еске алу шарасын Меңдіқара ауданында өтетін ұйымдастырушылар нақты қандай ұйымдар? Қысқаша айтып өтсеңіз. Енді қысқаша айтсақ, біз шекара шардагерлеріміз, мынау застава тарландары, мынау Астанадан бастап басшыларымыз, мынау Қостанайдағы біздің өкіліміз. Енді мынау Меңдіқара акиматы бірінші басшысынан бастап солар көмек жасайды, үлкен көмек жасайды. Енді мәслихат, солар сол аудан кәсіпкерлері, солар біздің ар жақта жолдастарымыз, қаржы көмек, демеушілер. Сол енді бәріміз бірігіп осы мынау жарысты өткіземіз. Бұндай осы бізде бір генерал келіп айтты, көрді ғой, екі күн дайындық жақсы. Сонда айтты, мен батыста да болдым, шығыста да болдым, солтүстік, оңтүстік, бәрі де болдым.
бірақ ондай жарыс көрген жоқ. Сіздер мынау Тобыл футбол клубының бір үлкен басшысы, сол менен сұрайды. Мынау жарысты өткізген кім? Кімсің неге ақыл айтып жүр? Араларында бір сондай анау футболдық не мамандығы бар адам бар жоқ, біз қарапайым. Мынау токер. Мен мысалы, вообще тарихшымын. Анау кәсіпкер, вот сол. Сауап істеріңізге. Сауап, сауап. Алла Тағала береке берсін. Құрметті көрермен, ерлерді елде ұмытпас, жерде ұмытпас деп әйгілі Мағжан ақын жырлағандай, ерлік ешқашан ұмытылмауы тиіс. Ендеше болашақтың баяны үшін басын бәйгеге тіккен батырлардың есімі де елге елеулі болуы тиіс. Келесі кездескенше, хош сау болыңыздар.